қарсыласы Кемал Обалбеков. Дәл осы екі жігіттің. Қозбенге шыққан сәтін күтеміз. Сегіз финал бүгін бізді күтіп тұрған. Сегіз финалдың барлығында да қазақстандық спортшылар бар. Төрт финал ерлер арасында, төрт финал әйелдер арасында. Бүгін осылайша сегіз алтын медаль еншілеудің тамаша мүмкіншілігі. Енді өзіміздің төл спортымыз болғандықтан әрине тек қана алтын күтеміз қазақ спортшыларынан. Белдесу басталып та кетті, толықтай 5 минут уақытымыз алда бар. Қызыл түсті берен киген Бекжан Төлепов тым алыстан бүйтіп аяқтан іліп аламын деп теуіп жіберуі де мүмкін, соған жақын қалды қазір. Кемал Обалбеков 2-2 белдесу дейін ұтқан болатын. Финалға дейін жоғарыда айттық 8 спортшы, яғни бірден ширек финалдан бастаған спортшылар барлығы да. Ыңғайлы тұстан ұстаудың амалы әрине бұл жерде ең алдымен. Міне жағынан ұстай кетті, ал көрейік қазір Бекжан Төлепов шабуыл дайындауға жет. Обалбеков жамбасқа бір салып көрді. Бірақ бір дайындықсыз жасалынған шабуыл болып көрінді шыны керек. Ұстатпай жатыр қырғыз жігіті. Көбінесе қорғануға мәжбүр. Міне арқадан бір ұстай кетіп еді, бірақ бұл жерден де жамбасқа салудың ыңғайы келмеді. Енді қырғыз спортшылары бүгін көріңіздер, бір финалда қырғыз қызы өнер көрсетті. Жалпы қазақ күресіне жап жақсы дайындалып келгені көрініп тұр. Міне ай тамаша, қазір Бекжанның ұпайы, иә, бұл жерде жамбас деп бағалап отыр бас кілемдегі төреші. Көрейік қазір шешім. Жартылай жеңіс, кешіңіздер, жартылай жеңіс. Обалбековтың бастаған шабуылын өзіне қарай қарсы қолдан алған болатын бұл жерде. Қазір енді Кемал Мұрза ең алдымен шабуылға ұмтылу керек. Бір жартылай жеңіс ұтылып келе жатыр. О, жақсы. О, тамаша. Бұл жерде жартылай бар ма? Иә. Екінші жартылай жеңіс, құрмет көрмен, екі жартылай жеңіс бұл. Тұра тұрыңыздар, тұра тұрыңыздар. Төреші қазір жартылай көрсетті, одан кейін жамбас көрсетті. Күте тұрайық, қандай шешім қабылдайды екен. Егер жартылай жеңіс берсе, онда екі жартылай жеңіс бір таза жеңіс беретін естеріңізге сала отырайын. Сондықтан бұл жерде өте маңызды әрине төрешілер. Төрешілердің қателеспеуі өте маңызды. Әлі 2,5 минут уақыт бар екенін ұмытпаңыздар. Бұл жақсы мүмкіншілік әрине есе қайтарудың. Міне иыққа салып тамаша жасаған әдіс. Ал ең алдымен иә, бұл жерде жамбас деп бағалау да әбден ықтимал.
ұйық тиді. Бірақ толықтай жауырының жерге тимеді. Иә, жамбас деп бағалаған екен. Құрмет көрермен. Белдесу демек арғарай жалғасады деген сөз. Қазір видео қайталау арқылы да көрдіңіздер. Шынымен де. Бұл жерде жартылайға қарағанда жамбас әдісі болған өзіміз де түсініп отырмыз. Ой, тамаша, өкелетіп қазір. Төлепов бір айналып көрді. Енді ұтып келе жатқанына қарамастан, міне көрдіңіздер ме? Ұтылып келе жатқан спортшы сияқты көреседі. Шабуыл үстінде әрдайым. Бұл өте маңызды, өте маңызды фактор әрине. Қазір бұған дейін күрескен Әзербайжан жігіті Елшан Дүнімәлиев сияқты тың қорғаныс кетпей болмайды. Ай, тамаша. Енді бұл жерде жамбас қой таза. Ой, кешіңіздер. Жартылай, жартылай, жартылай. Тұра тұрыңыздар. Көтеріп ап. Жоқ, опай берген жоқ тіпті, бірақ өте әдемі көрінді, е? Бұл шынымен де турнир аяқталғаннан кейін хайлайтстар қатарына енетін бір ең қызықты сәттердің бірі болатыны. Анық, қалай, бір көтеріп алып жамбасқа салды. Өте әдемі көрінді. Енді Оболбековтің де бұл жерде атлетизмін мойындайды, е? Жап жақсы қорғанып шықты, қалай құлап бара жатса да ауада бүйтіп шыр айналып әтеуір ұпай беруден аман қалды. Бұл да оңай шаруа емес әрине. Тағы бір мүмкіншілік, аяқтан бір шалып көрді. Енді қарсыласына күресуге еш мүмкіншілік бермей жүр, шыны керек. Төлепов тізгін толықтай біздің жігіттің қолында. Болмады. Жоқ, көріп тұр қарсыласының. Шабуылдарын көріп тұр қарсыласының. Қазір ұйыққа саламын деп зерлеп қалды. Кім ал? Оболбеков. Небәрі 30 секунд. Әрине қазір таза бір әдіс жасамаса, онда жеңіске жетуі екі талай. Оболбеков енді тәуекелетті көрек, онсы да отылып бара жатыр. Сондықтан тек қана міне жақсы кірді, бірақ шабуыл жасайды деген сөз емес. Басып тастады қарсыласының шабуылын Төлепов. Соңғы минутта қорғанысқа ден қояйын деген екен. Төлепов қазір шыны керек уақыт ұтумен айналып жүр. Енді бұл жерде кінәлау емес ең алдымен. Бұл сондай таза тактика әрине. Ұтып келе жатып тәуекел етіп қатып күресуін қажет жоқ. Қарсыластың қателіктерін көріп тұрсана қолданады. Осылайша құрмет көрермен екінші алтын Бекжан Төлепов. Бесінші дүниежүзілік көшпенділер ойынның жеңімпазы. Құтты болсын. Қарсыласына мерзімнен бұрын ұтпаса да бірде бір мүмкіншілік бермеді. Ал баста тізгінді қолға алған Бекжан Төлепов соңына дейін тамаша күресіп шықты. Осылайша біз екі бірдей салмақ дәрежесінде үздіктерді анықтап үлгердік. Әйелдер 48 келі салмақ, ерлер 55 келі салмақ дәрежесінде чемпиондардың есімі белгілі. Міне жаңа аяқталған белгісі ең қызықты деген сәттері назарларыңызда. Және жамбасқа салған сәтті де көрдіңіздер. Тіпті бозгілемге басымен барып қадалған Оболбеков әрі қарай түк болмағандай күресіп кеткенін де көрдіңіздер.